Басты ақпараттық арна өз жұмысын жалғастырады. Эфир тізгінде мен Жанар Меңдігерей. Армысыздар. Төтенше жағдайлар министрі бірінші Ойыл ауылына барып, суға кеткен Қаратал ауылында болды. Кеше түстен кейін Ойыл өзені арнасынан шығып, су 12 ауланы басып, екі үйдің ішіне кірген. Қазір жергілікті билік тұрғындарға ешқандай қауіп жоқ екендігін жеткізді. Ерейлен өзен арнасын бекітуді, бөгеттерді қалпына келтіруді тапсырды. Ал Қобда ауданындағы эвакуациялық пункттерге 40-қа жуық тұрғын орналастырылды. Жергілікті билік зардап шеккендердің барлығына көмек көрсетілетінін айтып отыр. Қазір арнайы комиссия су басқан үйлерді зерделеп, шығын көлемін анықтауға кірісті. Құтқарушылар мен жергілікті атқарушы органдардың күшімен 400-ден астам адам қауіпсіз жерге көшірілді. Қазір 140 адам өз үйлеріне оралды, 70-ден астамы уақытша эвакуациялау пунктінде, 240-тан астам тұрғын туыстарының үйінде. Өңірдегі су тасқыны салдарын жоюға 900-ге жуық адам мен 650 техника жұмылдырылды. Мемлекет басшысы Ұлыбританияның сыртқы істер министрі Джеймс Клеверлиді қабылдады. Кездесу барысында сауда экономикалық, инвестициялық және гуманитарлық салалардағы екі жақты ынтымақтастықты онан әрі нығайту мәселелері талқыланды. Қасым Жомарт Тоқаев Джеймс Клеверлиге ілтипат білдіре отырып, екі ел арасындағы ынтымақтастықты одан әрі нығайту үшін оның бүгінгі сапарының мәні зор және өңірлік ауқымдағы маңызды оқиға екеніне назар аударды. Біздің ынтымақтастығымыз әсіресе экономика және салаларда өте табысыз деп баға бергім келеді. Өзара байланыстарымыздың оң бағытын одан әрі ілгерілету үшін қосымша күш жігер жұмсауымыз керек деді президент. Премьер-министр Риши Сунаққа сәлеммен ізгі тілегінде жолдады. Сондай-ақ Ұлыбритания үкіметінің басшысын елімізге сапармен келуге шақырды. Ал Ұлыбританияның сыртқы істер министрі Астана мен Лондон арасында қарым-қатынастардың қарқынды дамып келе жатқанын жеткізді. Ұлыбритания Қазақстанда жүргізіліп жатқан саяси реформаларды оң бағалайды. Сіздің сапарыңыз Қазақстан мен Ұлыбритания арасындағы өзара ынтымақтастықты одан әрі нығайтуға тың серпін береді. Мен сіздің жақында сыртқы істер министрлігінде сөйлеген сөзіңізді тыңдадым. Онда Ұлыбританияның сыртқы саясаттағы ұзақ мерзімді ұстанымы қамтылды және шын мәнінде өте маңызды мәселелер айтылды. Біздің ынтымақтастығымыз әсіресе экономика және саяси салаларда өте табысты деп баға бергім келеді. Өзара байланыстарымыздың оң бағытын одан әрі ілгерілету үшін қосымша күш жігер жұмсауымыз керек. Сіздің еліңіз аймақтағы біздің негізгі сауда серіктесіміз. Экономикалық өсімге бағытталған жоспарды жүзеге асыру мақсатында бірлесіп жұмыс істеу үшін жақсы мүмкіндік бар екенін көріп отырмыз. Қазақстанда жүзеге асырылып жатқан салық саласындағы реформалар бағдарламасы өзара тиімді экономикалық қатынастарды нығайтуға ықпал етеді деп ойлаймын. Премьер-министр Алихан Смайловта Джеймс Клеверлимен кездесті. Былтыр қос мемлекет арасындағы тауар айналымы шамамен 60%-ға өсіп 1,8 миллиардтан асты. Қазақстан үкіметі Ұлыбританиямен барлық бағыттар бойынша өзара іс-қимылды одан әрі тереңдетуге ниетті. Бұл тұрғыда стратегиялық серттестік пен ынтымақтастық туралы Қазақстан-Британ келісімін қабылдау маңызды қадам болды, деді Алихан Смайлов. Ол өзара сауданы кеңейту аясында Қазақстан-Ұлыбританияға 100-ден астам тауар түрі бойынша 800 миллион долларға жуық соммаға өнім экспортын ұлғайтуға дайын екенін айтты. Бұл ретте жасыл сутегі өндіру жөндегі бірлескен жобаларды іске асыру, ал Транскаспий халықаралық көлік бағытын одан әрі дамытуға қызығушылық тудырды. Кездесу қорытындысы бойынша Қазақстан мен Ұлыбритания арасындағы экологиялық таза сутегі мен аса маңызды минералды шикізат дамыту саласындағы стратегиялық әріптестік туралы меморандумға қол қойылды. Ұлыбритания Қазақстанның Еуропа континентіндегі негізгі сауда экономикалық және инвестициялық серіктесі болып табылады. Біз екі ел арасындағы тауар айналымын бақылап отырамыз. Біріккен Корольдік Қазақстанның топ 10 инвесторының қатарына кіреді. 2005 жылдан бастап республикаға шамамен 16,5 миллиард доллар тікелей инвестиция салынды. Оң өсу үрдісі соңғы жылдарда жалғасуда.
Қазақстан әділ, ашық әрі бәсекеге қабілетті сайлау өткізуге мүдделі. Европадағы қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымы байқаушыларымен кездесу өткізген сенат төрағасы осылай деді. Жиын барысында Мәулен Әшімбаев ұйым өкілдеріне ризашылығын білдіріп, сайлаудың заңға және халықаралық нормаларға сай өту үшін барлық шара қабылданып жатқанын айтты. Палата спикері сондай-ақ елімізде іске асырылып жатқан саяси жаңғыртуларға да тоқталып, оның сайлау процесін одан әрі тиімді етуге мүмкіндік беретінін тілге тиек етті. Өз кезегінде шетелдік байқаушылар алдағы сайлауға дайындықтың жоғарғы деңгейде екенін сөз етіп, ынтымақтастықты одан әрі нығайтуға сенім білдірді. Бүгін сайлау алдындағы тыныштық күні. Үгіт-насихат жұмыстары кеше аяқталды. Енді кандидаттардың кез келген әрекетіне тыйым салынады. Жалпы саяси науқан кезінде бақ 10 мыңға жуық үгіт материалын жариялаған. Олардың 5 мыңы телеарнада, қалғаны газет пен интернет ресурстарында шықты. Үгіт-насихат кезінде барлық партияға тең мүмкіндік берілді. Баспасөзге арнайы мониторинг жүргізілді. Прокуратура органдары насихаттауға қатысты 23 заң бұзушылық анықтады. Мәселен, тіркелмей жатып, өзін кандидат ретінде жариялаған 6 азамат жауапқа тартылды. Сондай-ақ материалдарын жыртқан, әлеуметтік желіде заңсыз сауалнама жүргізген, кандидаттардың үгітіне кедергі жасаған азаматтар да болған. Бас прокуратура өкілдері сайлауға қатысушыларды заңды мүлтіксіз сақтауға шақырды. Сайлау алдындағы үгіт сайлау туралы конституциялық заңның нормаларына сәйкес сайлау болатын күннің алдындағы күнгі жергілікті уақыт бойынша 0 сағатта аяқталады. Сайлау процесіне қатысушылардың барлығының назарын 18 наурызда тыныштық күні екеніне назар аударамын. Тыныштық күні сайлау алдындағы үгітпен байланысты кез келген әрекетке тыйым салынады және ол үшін заңнама мен құқықтық жауапкершілік көзделген. Естеріңізде болсын. Сайлаушылар тізімінен өзіңді қалай табуға болады? Ол үшін учаскілік сайлау комиссиясына немесе жергілікті әкімдіктер ұйымдастырған ақпарат орталығына хабарласуға болады. Болмаса онлайн сервиске кіріп, өз тегіңізді теріп біле аласыз. Ал егер тізімде болмай қалсаңыз, онда сайлау комиссияларының мүшелеріне жазбаша өтініш жазу керек. Егер сайлау күні тұрғылықты мекенжайыңыз бойынша дауыс бере алмасаңыз, онда учаскілік комиссиядан есептен шығу куәлігін алуыңызға болады. Ол орналасқан жер бойынша дауыс беру мүмкіндік береді. Еліміз бойынша 12 миллионға жуық адам дауыс беруге құқылы. Астанада сайлау күні автобуспен жүру тегін болады. Елорда тұрғындары сайлау учаскелеріне оңай жету үшін осындай шешім қабылданды. Қоғамдық көлік қала мен жақын маңдағы елді мекендердің тұрғындарын күні бойы тегін тасымалдайды. Көлік әдеттегідей таңғы сағат 6:00-ден 23:00-ге дейін жүреді. Қытайдан Қазақстанға келетін жүк көлемі 3 есеге артты. Бұл соңғы 4 күндегі көрсеткіш. Дәл қазір аспан асты елінен күніне 500-ге жуық көлік кіріп жатыр. Қазақстаннан Қытайға баратындардың да саны өсті. Естеріңізге сала кетсек, осыған дейін екі елдің шекарасында кептеліс пайда болып, жүк көліктер өте алмай қалған еді. Осыған байланысты нұр жолы бекетінің жұмыс уақыты ұлғайтылды. Электронды кезек жүйесі жетілдіріліп, кеден бекетіндегі қызметкерлер саны көбейтілді. Сонымен қатар Қытайдың кеден шекара қызметтерімен келіссөздер жүргізілген. Жауаптылар жағдай тұрақталды дейді. Нұрлы жол өткізу пункті алдағы демалыс мереке күндерде штаттық режимде жұмыс істейтінін хабарлаймыз. Қазір шекарадағы тауар айналымын арттыру бойынша жұмыс жалғасып жатыр. Түркия парламенті Финляндияның НАТО-ға кіру туралы өтінішін ратификациялау процесін бастады. Бұл туралы ел президенті Реджеп Тайып Ердоған мәлімдеді. Түрк басшысының айтуынша, фин тарапы қойылған шарттардың бәрін орындаған. Естеріңізде болса, былтыр Хельсинки мен Стокгольм аталған альянс құрамына қосылуға ниет білдірген еді, алайда Түркия тарапы бұған қарсы шықты. Ресми Анкараның мәлімдемесіне сәйкес, бұған Скандинавия елдерінің күрд содырларын қолдайтыны себеп болып отыр. Бүгінде НАТО-ның 30 мүшесінің 28-і аталған екі елдің өтінішін мақұлдады. Тек Мажарстан мен Түркия ғана қол қойған жоқ.
Өзбекстанның батысын мекендеген науаи қазақтары әз науырызды тойлауды бастап кетіпті. Тамауданының жастары дәстүрлі өнер бәйгесінде сынға түсті. Әдетте бұл өңірінің қысы қатты болады. Соған қарамастан жұртшылықтың көңілгүйі көтеріңкі. Қазақы қаймағы бұзылмаған ортаның тыныс-тіршілігін тілшіміз Рауан Мыңбаев көріп қайтты. Науаидың тамды Кенемех Үшқырық аудандарын ежелден қазақ мекендейді. Мұндағы қандастар салт-дәстүрін саф алтындай сақтап келеді. Тамдыда туған таланттар байқауы жыл сайын әз наурызда ұйымдастырылады. Биылда үрдіс үзілген жоқ. Ауданда жалпы саны 17 қазақ мектебі болса, соның 15-і шығармашылық сайысқа өнерлі өрендерін қосты. Байқау 6 кезеңнен тұрды. Қатысушылардың бір тобы жыр терме айтып жарысса, енді бірі күмбірлете күй төкті. Әнші бишілерде өзіндік өнерімен танылды. Бұл тек мектеп жасындағы балалары. Қызылқұмда өмір сүретін қазақтың басым бөлігі домбыра шертіп ән айтады. Көргені мен білгенін шеберлікпен өлең жолдарына түсіреді. Аудан әкімшілігі басшылығында аудандық мәдениет үйі, халыққа білім беру бөлімі бірігіп қосымша қаулы негізінде дарынды жастарды қолдап-қуаттау, оларды анықтау мақсатында ұйымдастырылатын ән-күй байқауы біздің ауданымызда дәстүрге айналды. Бүгінгі күнде барлық мектептерімізде оқушыларымыз домбыраға ұлттық өнерге деген қабілеттіліктерін арттыру, ұлттық өнерді бойына сіңіру бойынша осы ауданымызда үлкен шара жыл сайын атап өтіледі. Аудан ұстаздары бұлақ көрсең көзін аш ұстанымына берік. Өскелең ұрпақ бойындағы қарым қабілетті әркез дамытуға дайын. Есесіне оқушылар кемінде бір музыкалық аспапты меңгеріп шығады. Байқау нәтижесінде Тамдыдағы 12-ші қазақ мектебі жеңіске жетті. Жас таланттар шығармашылық жолға жаңа шабыт, тың леппен бет бұрды. Ауданымызда өткерілетін өзінің 50 жылдық тарихы бар ән-күй байқауына қатысып отырмыз. 12-ші мектеп командасы. Бұл сайыстың өтілуінен негізгі мақсат жастардың бос уақытын мазмұнды пайдалану және өзіміздің қазақи салт-дәстүрімізді кейінгі ұрпаққа дәріптеп бару. Осы байқауда жеңімпаз болуымыз біз үшін көп жылдар бойы арман болған. Алдымыздағы Наурыз мерекесіндегі барлық мейрамдармен Өзбекстан халқын және қазақ халқын шын жүректен құттықтаймыз. Өзбекстанда орта білім 7 тілде жүргізіледі. Қазақ мектебін бітіргендер мемлекеттік сынақта ана тілінде тапсырып, қалаған университетін таңдай алады. Тарихи отанда оқу мүмкіндігі де бар. Айта кетейік, Тәуелібай бұл Тамдының бұрынғы атауы. Жергілікті халықтың байқуатты тұрмысына сай қойылған. Ежелден бұл жер жұт көрмеген дейді көпшілік. Қазірде Тәуелібайлықтардың түтіні түзу, Қытымырқыстаны мал жаны аман, төрт көз түгел шығып отыр. Жалпы ауданда ұсақ малдың саны 340 мыңнан асады. Ірі қара, түйе және жылқы шаруашылықтары да құрылған. Рауан Мыңбаев, Хабар 24, Өзбекстаннан. Ал Индонезия халқы Рамазан айына қызу дайындалып жатыр, бірақ жергілікті жұрт биыл азық-түлік бағасының шарықтап кеткенін айтады. Оған инфляцияның өсуі себеп болып тұр. Орталық банк мәліметі бойынша Индонезияда тұтынушы баға индексі ақпан айында 5,5%-ға дейін өскен. Былтырғы Рамазан айында бұл көрсеткіш 2,6% шамасында болған. Қазір үкімет қасиетті мереке кезіндегі қымбатшылықпен күрес ретінде халыққа әлеуметтік көмек көрсетпек, яғни тұрғындарға бір ай бойы күріш, жұмыртқа мен тауық еті үлестіріліп отырады. Ұлытауда аңсаған сәби бағдарламасы бойынша жасанды ұрықтандыруға бөлінген жолдама саны 2 есеге артты. Белаймаққа 111 квота берілді. Сәби сүйгісі келетіндерді алдымен репродуктологпен кеңесу керек дейді мамандар. Алайда облыста мұндай маман жоқ. Ерлі зайыптылар жасанды ұрықтандыруға қажетті анализді басқа облыстарда тапсырады. Жалпы биыл өңірде 165 әйел квота кезегінде тұр. Өткен жылы 60-тан аса әйелге тегін жолдама берілген. Олардың жартысы өмір ге сәби әкелді. Бірінші орында жаңағы мемлекеттік әлеуметтік сақтандыру қорында тіркелген болу керек. 18 бен 42 жас аралығындағы әйелдерді алып жатырмыз. Оның ішінде ол әйелдер жаңағы соматикалық, психикалық ауруларға болмау керек, сау болу керек, эндокриндік аурулар болмау керек, қатерлі ісіктер дейтін мысалы онкологиялық аурулар болмау керек. Бедеулігі бар жұптарды негізі эко жасатуға шақырамыз. Мысалы осы жылы сәтсіз аяқталған күннің өзінде келесі жылы ол кісі қайтадан квотаға тіркеледі.
Семейде қала тұрғыны өз қолымен салған ерекше сақ шатыр бар. Оны әнші этнограф, ақын әрі шаңғобыршы Серәлі Мұхамед Салықов тұрғызған. Ерекше баспананы тамашалауға келетіндердің қатарда жылдан жылға артып келеді. Толығырақ көңірдегі тілшіміз Азамат Қасым тарқатсын. Серәлі Мұхамед Салықов 2 жылдан бері сақ шатырында тұрып жатыр. Ерекше үлгідегі үйді салуға 1 жылдай уақытын жұмсаған екен. Өзінің айтуынша, шатырды туристерді тарту, табыс табу мақсатында тұрғызбаған. Әр адамның өз әлемі болады ғой. Менің әлем соқпен сағдауыры скифтердің өмірін. Шолу сол. Мен үлкен орталықта болса да, өзім осы шатырда тұрып, өйткені сол заман сезу, жаңа қатты аязды олар қалай тұрды. Ыстық кезде қалай тұрды, соның бәрін өз жан дүниемен сезініп. Мына шатырдың ішіндегі әр дүниенің өз тарихы бар, мән мазмұны бар. Мәселен, мынау күреке сауытты Абылай Қалқауыл деген шебер 8 ай тоқыпты. Ал мына киімді Серәлі Мұхамед Салықов Кореяға, Жапонияға, Монголияға концертке барғанда киіп шыққан екен. Шатырдың сырты да, іші де сақ заман көз алдыңа елестетеді. Қақ төрде қасқайып отырған сақ патшасы, қарудың, аң терісінің, таңбалардың, музыкалық аспаптың түр-түрі, құдды сол дәуірге еніп кеткендей боласың. Бұл әсіресе туристер мен шетелдік азаматтарды таң қалдырады екен. Сақтардың тұрмыс-тіршілігі, мәдениеті туралы мол мағлұмат алдық. Наурыз мейрамының тарихын білдік. Байқағаным, сақтар мен біздің бабаларымыздың музыкалық аспаптары ұқсас екен. Сақ заманындағы ата-бабамыздың өмір тарихымен танысуға келдік. Үйге кірген кездегі сондай қатты әсерде болдық. Сол сақ заманындағы бабаларымыздың тұтынған заттарын, қалдырып кеткен таңбаларын, ұстаған қару-жарақтарын, киген киімдерін көріп, өзім өте қатты әсерде болдым, ал сүйен жастардың әсері өте керемет. Кейіпкеріміз сақ шатырын көруге келген қонақтарға тегін қызмет көрсетеді. Тарихтан сыр шертіп қана қоймай, әртүрлі музыкалық аспаптар мен меймандарын тәнтетеді. Арманым кез келген үлкен жаңағы ұйымдардың алдында тұрса деймін, өйткені басқа мемлекетке барғанда таңғаламыз, сол мемлекеттер өзінің құндылықтарын солай көрсетіп жатады. Серәлі Мұхамед Салықовтың жоспары көп. Ұлттық құндылықтарды ұлықтап жүрген азамат алдағы уақытта қонақтарға шатырды тамашалатумен қатар түйе мінгізіп, садақ атқызуды да жоспарлап отыр. Семейден Азамат Қасым, Медет Өмірханов, Берік Жобалайұлы, хабар 24. Әзірге айтарымыз осы, мен сіздермен қоштасам, амандықта қауышайық.